Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Тұңғыш президент күні қарсаңында қала тұрғындары нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында пәтер кілттеріне ие болды. Жаңа қоныс иелеріне пәтер кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов табыстады. Облыс әкімі өңірде Сарыарқа адалдық алаңы жобасын жүргізуге агенттік басшысымен бірге қол қойған. Бұл бағдарламада тұрмыстық жемқорлықты азайту, азаматтардың билікке деген сенімін арттыру мақсаты көзделген. Қарағандылық дәрігерлер жүрек ауруына келіп соқтыратын жасушаларды мұздатуды үйренді. Екі күн бойы облыстық кардио орталығында 10 науқасқа ота жасалып, емдеу шаралары жүргізілді. Тұңғыш президент күні қарсаңында қала тұрғындары нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында пәтер кілттеріне ие болды. Көп қабатты тұрғын үйдегі баспаналар тегін емес, жалға беріледі. Өз пәтерлеріне ие болған тұрғындардың қуанышы мерекеге орайластырылған. Жаңа қоныс иелеріне пәтер кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов табыстады. Қуаныш иелерін құттықтап қояйық, қымбатты қонақтар, қымбатты қарағандылықтар. Бүгін үлкен қуаныш. 2014 жылдан бері үйдің кезегінде тұрған Жанар Нүркетаева да жаңа баспанаға қоныс тепті. Жанар Тәттімбет өнер колледжінде оқу ісінің хатшысы болып қызмет атқарады. Жұбайы екі баласы бар. Бұған дейін Майқұдықта пәтер жалдап келіпті. Енді міне үш бөлмелі пәтерге ие болды. Мереке қарсаңында осындай алда көптен күткен асыл арманым орындалып жатыр. Қуанышымда шек жоқ. Бұны 20 жыл дейді, бірақ нақты 20 жыл емес, одан да аздап төлеуге болады, өзіңіз біз уақытын қысқартуға болады. Кезекте тұрған 130 қарағандылық отбасы салтанатты түрде пәтер кілтін иеленді. Мемлекеттік бағдарламаны Қазақстан ипотекалық компаниясы мен Нұх Бәйтерек акционерлік қоғамы жүзеге асырды. Пәтер иелерін Нұх Бәйтерек компаниясының директоры Нұржан Нұрланов та құттықтады. Қарағандыда биыл 3700-ге тарта пәтер салынып, оның 1700-і мемлекеттік бағдарлама аясында беріледі. Облыс әкімі жаңа қонысқа қоныстанғандарды құттықтап сөз сөйледі. Бүгін пәтер алайын деп отырған біздің жаңа қоныс алайын деп отырған азаматтарға сіздерге құтты болсын деп айтқым келеді. Қоныстарыңыз құтты болсын. Бұл әр адам үшін, әр отбасы үшін ең үлкен арман әрине ол өзінің баспанасы болу. Біз оны жақсы түсінеміз. Ол мәселе елбасы біріншіден жақсы түсінеді. Сондықтан да бүгін көп отбасының арманы орындалайын деп отыр. Топаева Ардақ Ергалиевна, Топаев Жанғазы Сайлаович. 130 пәтердің 22-сі 1, 78-сі 2, 26-сы 3 бөлмелі. Жалға алу мерзімі 20 жыл. Тұрғындардың мүмкіндігі болса, ертерек төлеп тастауға да болады. Бұл үйдің 1 шаршы метрі 736 теңгеге жуық. Пәтерлер көп балалы және мүгедек баласы бар, немесе толық емес отбасыларға беріледі. Оған қоса мүмкіндігі шектеулі жандар, оралмандар, әскери қызметкерлер мен мемлекеттік қызметкерлер де бар. Жаңабек Нар, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда тұңғыш президент күніне орай жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Сондай-ақ елін сүйген, елі сүйген елбасы атты кеш ұйымдастырылды. Ілкімді шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов, елбасымыздың қызметтес замандастары, этномәдени бірлестіктердің өкілдері мен депутаттар, ардагерлері қатысты. Осы Қарағанды өңіріне жасаған іс-сапары сол жөніндегі Сарыарқа төсіндегі кездесулер деп аталатын жинақтың авторлары тұңғыш президент орталығының қызметкерлері. Кітапта еліміздің тәуелсіздік жылдарындағы бастан кешкен оқиғалары мен мемлекет басшысының Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапарлары жазылған. Туындының тұсаукесеріне аймақ басшысы Ерлан Қошанов пен зиялы қауым өкілдері қатысты. Сондай-ақ елбасымыздың үзеңгілестері де кітаптың мазмұны мен маңыздылығына қатысты өз пікірлерін білдірді. Елбасымен бірге болғанбыз, жас кезімізден бірге жұмыс істегенбіз. Сондықтан да осы азаматтар біздің Теміртаудың мынау президент орталығында осы жерде жұмыс атқарып жүрген азаматтар кітап шығарыпты. Мына жерде мына кітаптың аты Сарыарқа төсіндегі кездесулер. Сол Нұрекенің біздің Теміртауға келгені, біздің мынау мекеніміз Сарыарқа болып есептеледі. Нұрлы Нұра даласы дейді бұл жерде Теміртауда. Осы жердегі кездескен уақыттар, естеліктер барлығы өте орынды, жақсы келген, көрсетілген кітапта.
Сондай-ақ келген қонақтарға арнап, елін сүйген, елі сүйген ел бас атты кеші ұйымдастырылды. Онда металлургия саласын ардагерлер өткен шақтарын еске түсіріп, әңгіме дүкен құрды. Тұңғыш президент күнімен құттықтаған аймақ басшысы Ерлан Қошанов, тәуелсіздігіміздің қиын қыстау кезеңіне қарамастан, ел басының қабылдаған шешімі бүгінде дұрыс екенін уақытын өзі көрсетіп отырғанын тілге тиек етті. Және тікелей басшылығымен осы сарыарқа төсінде бой көтерген Астана қаласы. Тәуелсіздігіміздің қиын кезеңіне қарамастан елбасымыз қабылдаған ұлы шешім, шынында да бұл ұлы шешім, және дана шешім болғанына бүгін уақыттың өзі дәлелдеп отыр, уақыттың өзі оны көрсетіп отыр. Елін сүйген елбасымыз тәуелсіз мемлекетімізді алдағы уақытта да талай үлкен биік белестерге шығаратын болады. Болады, себебі халықтың тұрмысы мен тағдыры, мемлекеттің беделі мен абыройы біздің президентіміз үшін ең бірінші кезектегі мәселе. Басқосу барысында келген қонақтар мен елбасымызбен бірге жұмыс істеген еңбек ардагерлері этномәдени орталықтың залын аралап, жаңа экспозицияларды тамашалады. Теміртаулықтар үшін тұңғыш президент жоғары лауазымды тұлға ғана емес, сонымен қатар еңбексүйгіш, абыройлы және сыйлы жерлестері. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары болып, 43 жастағы Ермағанбет Бөлекбаев тағайындалды. Кадрлық өзгерістер жайлы аймақ басшысы Ерлан Қошанов актив отырысында мәлімдеді. Бұған дейін президент әкімшілігінде қызмет еткен Ермағанбет Қабдоллаұлы жаңа қызметте энергетика, коммуналдық шаруашылық және төтенше жағдайлар мәселелеріне жетекшілік ететін болады. Ермағанбет Бөлекбаев 1975 жылы 2 қыркүйекте Қарағанды облысы Шет ауданының Өспен ауылында дүниеге келген. Екі жоғары білімі бар. Мемлекеттік қызметте 1998 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Облыс әкімінің жаңа орынбасары 2003-2009 жылдар аралығында Павлодар облысында жетекшілік қызметтерді атқарған. 2013 жылға дейін Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктің Қарағанды және оңтүстік Қазақстан облыстарындағы, сондай-ақ Астанадағы басқармаларында жетекшілік еткен. 2013 жылды маусымынан бастап 2018 жылдың ақпанына дейін Астананың 3 ауданында әкім болды. 2018 жылдың ақпанынан осы күнге дейін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспектор қызметін атқарды. Сондай-ақ Ермағанбет Бөлекбаев ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі басшысының аймағымызға сапары барысында жаңа жобаны атқаруға келісім шарт жасалған. Облыс әкімі өңірде сарыарқа адалдық алаңы жобасын жүргізуге агенттік басшысымен бірге қол қойды. Бұл бағдарламада тұрмыстық жемқорлықты азайту, азаматтардың билікке деген сенімін арттыру мақсаты көзделген. Осы және басқа да мәселелер өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлім болды. Бұл жолғы брифингте мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсен журналистердің сұрақтарына жауап берді. Айтуынша, халықаралық зерттеу орталықтарының мәліметіне сәйкес, Қазақстан сыбайлас жемқорлықтан Азия елдерінің ішінде 8, әлем елдерінің ішінде 15-ші орынға тұрақтаған. Сондай-ақ, биыл республикада жемқорлық бойынша ең алдыңғы орында Алматы облысы 120%, ең соңғы орында солтүстік Қазақстан облысы 69%-ді көрсеткен, ал Қарағанды облысы тең ортада 97%-ді құрап отыр. Бұл есептердің жариялануы агенттіктің бар ақпаратты халыққа ашық көрсетуінде, дейді департамент басшысы. Бүкіл жүргізіліп жатқан жұмыстың барлығы ашық түрде бүкіл интернетке шығып отыр біріншіден. Екіншіден, қазір уақытта айтып кету керек, Transparency International халықаралық ұйымының рейтингіне сәйкес Қазақстан қазір уақытта соңғы жылдардың қорытындысы бойынша жоғары балдарды алып, ең сыбайлас жемқорлық дамыған мемлекеттердің қатарына шығып отыр. Журналистер бұрынғы энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупаның үстінен Қарағандыда басшылық қызмет атқарғанда ешқандай қылмыстық іс қозғалмағанын айтты. Сонда облыстағы сыбайлас жемқорлықты анықтау органдарының екі шенеунікке тісі батпады ма, әлде жоғары лауазымда бәсеке күшті ме деген сұрақтар қойды тілшілер қауымы департамент басшысына. Қылмыстық іс қозғалса әрине, қазіргі уақытта бізде енді құқықтық мемлекетте әрбір азаматтың құқығының бұзылуы қатаң бақылауда тұрған дүние. Сондықтан да қылмыстық іс қозғалса, онда демек белгілі себептер болуы мүмкін деп пайымдаймын. Бұл
қандай да бір бәсеке, бір адамдардың арасындағы талас тартыспен байланыстыру ол дұрыс емес деп санаймын. Брифингте айтылғандай, департамент өкілдері сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті сараптаманы өз жүргізетін. Басты міндеті алдын алу шараларын атқару. Енді сарырқа адалдық алаңы жобасы аясында қоғам белсенділері де комиссия тобына кіріп, сараптама жүргізуге коррупцияның алдын алуға атсалысуға мүмкіндік туады. Атап айтқанда, оқу орындарындағы еңбек ұжымдарындағы келеңсіздіктер жекелеген азаматтар өздері көмектесіп анықтаса, департаментке тигізер пайдасы зор дейді сала басшысы Жандос Сәрсенов. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Партия қызметінің жаңғырту жұмысы аясында Нұр Отанның Қарағанды облыстық филиалында бастауыш партия ұйымы жаңадан қабылданған тұжырымдаманы талқылады. Форумда жобаларды іске асыру тәсілдері мен бағдарламалық құжаттың дайындығы айтылды. Сапалық активтерді қалыптастыруда бастауыш партия ұйымы жаңадан партия мүшелерін қабылдады. Нұр Отан партиясының құрылғанына 20 жылға уақыт жуықтады. Ұйым әлеуметтік, экономикалық және саяси салада жаңа бастамаларды жүзеге асырып келеді. Ал бастауыш партия ұйымдары қозғаушы күшке айналды. Енді партия қабылданған тұжырымдаманы тиімді іске асыру үшін 2018-2020 жылға арналған жол картасын қабылдайды. Жиында партия жетекшілері тұрғын үй мәселесі, қаржыландыру, кадрлық резерв дайындығын ретімен көрсетті. Бір қуантарлығы әлеуметтік мониторинг картасы жасалады. Ол халыққа бір қадам жақын болуға көмектеседі дейді бастауыш партия ұйым төрағасы Мира Махачина. Бастауыш партияның халықпен тығыз байланысы, жаңа айтып жатырмыз, жаңа дөңгелек үстел басына талқыланып жатыр, партияның жақтастары, оның ішінде спикерлер қабылдау, одан басқа партияның қатарын активті сапалыққа үлкейтетін болсақ, сапалы активті қалыптастыратын болсақ, бұны жеделдету үшін не істеу керек, осы сұрақтар толықты талқыланды. Сондай қазіргі кезде саяси ұйым қызметін жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Форумда цифрлық партия жобасы таныстырылды. Партиядағы адами ресурстарды ұйымдастыру және оларды басқару бағыты да ретімен көрсетілді. Кадрлық резерв қалыптастыруда бастауыш партияға жаңадан қабылданған Тоқтар Қожа Серіков өз ойымен бөлісті. Партияға өзім келген себебім, оқушыларды өзім тәрбиелейтін болғандықтан студенттерім бар, соларда осы мемлекетіміздің патриот болуына, нағыз патриот болуына және де осы президентіміздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясаттарын жеткізу, тәрбие сағаттарында жеткізу. Заман талабына сай партия жұмысы жоғары технологиялы, инновацияға бейім, бәсекеге қабілетті болуы шарт. Елімізде бастауыш партия ұйымының саны 6000-ға жетеді. Осына партия ұйымдарына 1 миллион қазақстандық мүше болған. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық дәрігерлер жүрек ауруына келіп соқтыратын жасушаларды мұздатуды үйренді. Өкпе тамырларын мұздату әдісін қолдану бойынша шеберлік сыныпты. Алматының алдыңғы қатарлы кардиохирургтері өткізген болатын. Екі күн бойы облыстық кардио орталығында 10 науқасқа ота жасалып, емдеу шаралары жүргізілді. Өкпе тамырларын криобиляциялау, яғни мұздату науқасты ырғақсыздықтан және жүрек алды бүлкілдеуінен арылтатын әдіс. Мұндай ота жасау кезінде экстремалды төмен температуралар қолданылады, яғни миокард жасушаларына азоттық сұйық тотығы арқылы әсер етеді. Қазақстандық дәрігерлер мұндай әдісті басқалармен салыстырғанда ең тиімді деп есептейді. Бұрындары ырғақсыздық пен жүрек алды бүлкілдеуін кертартпа әдістермен емдейтін, яғни онда дәрі-дәрмекпен және лабиринт отасы арқылы патология тудыратын жасушаларды радио жиілік сәулелендірмен күйдіреді. Емдеудің бұл әдісі өте күрделі, әрі ұзақ уақытты талап ететін. Ал криобиляция тәсілімен жасалатын отаға 1,5-2 сағат қана уақыт жұмсалады. Сондай-ақ төмен температураларды қолданғанда жүрек бұлшықеттер мен тамырларының зақымдану қаупі анағұрлым төмендейді. Ота жасау кезінде жергілікті анестезия қолданылады. Ол өз кезегінде науқастың ояу жатуына мүмкіндік береді. Оңалуға небәрі 3-4 күн уақыт қажет. Криобиляция әдісі рақсыздықтың, қан ұюдың және инсульттің қайталану қаупін айтарлықтай төмендетеді. Астанада осы әдіс бойынша науқастарды емдеу 2015 жылдан бастап жүзеге асырылуда. Өткен жылы елордалық хирургтар аталмыш емдеу тәсілімен 400-ден астам ота жасаған. Жүрек қан тамыры аурулары елімізде денсаулық сақтаудың басты проблемаларының біріне айналып отыр. Мұндай аурумен көбіне ересек адамдар ауырады.
Қарағанды қаласында да мұндай операция жасатудың қарқыны артып келеді. Небәрі осы екі күн аралығында 10 емделушінің қауіпті жасушалары мұздатылды. Гагаринский ауылының тұрғыны 51 жасар Владимир Рычко осындай ота жасатқан ең алғашқы науқастардың бірі. Маған кеше таңертең ота жасады. Ал бүгін мен өзімді тамаша сезіне отырмын. Қазір дәрігерлер жіпті алып тастайды. Отаны нағыз өзісінің мамандар жасағаны бірден байқалады. Сондықтан да толыққанды өміріме тез ораламын деп ойлаймын. Елімізде мұндай емнің өзінді құны шамамен 2 миллион теңгені құрайды. Алайда Қазақстан азаматтары үшін отаның құны кепілді тегін медициналық көмек тізіміне кіреді. Фатима Құлтаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Зорлық зомбылықтың алдын алуға 16 күн. Акция аясында полицейлер мен әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі облыстық комиссия мүшелері қатысқан семинар ұйымдастырылды. Семинарда айтылғандай, облыста полиция қызметкерлеріне жыл басынан бері тұрмыстық жәбір көрген 4000 адам шағым түсірген. Қарашаның 25-інде зорлық зомбылыққа қарсы күрес күні халықаралық дәрежеде аталып өтеді. Сол күннен бастап аймағымызда республикалық 16 күндік акция жалғасуда. Облыста отбасылық зорлық зомбылыққа байланысты 400 шағым түсіп, 7000 адамды тәртіп бұзғанына байланысты полицейлер жауапқа тартқан. Қарағандылық полицейлер ел ішінде осынау келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында акция барысында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қарағанды қаласының аумағы бойынша 200-ден астам әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтан зардап шеккендер әйел азаматшалар бізге хабарласты. Ол адамдармен жеке алдын алу іс-шаралары жүргізіледі. Тұрмыста қандай қиыншылық көрді, солар бойынша жұмыстар жүргізіледі. Оларға егер де отбасында жаңағындай ер азаматтарынан жәбір көрген жағдайда оларға қорғау нұсқамасы санатында есепке қойылады. Отбасында отағасынан теперіш көрген әйел адамдар дағдарыс орталықтарына орналасады. Оларға заңгерлер мен психологтар көмек көрсетеді. Балаларының мектепте оқуы қадағаланып және құжаттары дұрыс болмаса қайта реттеледі. Өңірде ондай 6 дағдарыс орталығы бар. Ол орталықтарға биыл облыстық бюджеттен 15 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. 2016-2030 жылдарға арналған елбасының жарлығымен отбасылық гендерлік саясат тұжырымдамасы қабылданған. Онда әйелдер мен балаларды тұрмыстық жәбірленуден қорғау шаралары белгіленген. Біздер осы тұжырымдама аясында тиісті жұмыстарды атқарамыз. 16 күндік зорлық-зомбылықтың алдын алу акциясында түрлі жағдайлар анықталады. Еркек пен әйелдің өз орнын отбасында қалыптастыру үшін ұлттық салт-дәстүрді насихаттаудың маңызы зор. Елімізде ұлттық тәрбиені насихаттау кенжелеп қалғанымен дағдарыс орталықтарында бұрынғы өткен аналарымыздың игі істерін насихаттауға болады дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 40-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.